Старший брат советовал этому парню заняться актерской профессией, но, к счастью для всех нас, он выбрал искусство вокала. Он не боится экспериментировать. Это очень-очень важно. Я знаю, Талгат поразил меня и всех нас тем, что он не боится сделать что-то неожиданно. Американдық шетелдік әнші, Эчерин деген әншінің, Thinking Out Loud деген әні. Даусымды көрсететін ән деп ойлаймын, барынша әнді жүрекпен айтып, сезіндіріп, халықтың көңілінен шығу болып тұр. Өйткені мен ол жандар үшін тұрсам, халқымдың үмітін ақтап, өзімді тыңдармандарымды жолықтыруға үміттеніп жатырмын. Әдемілеп, жарып жүрем қабақтан. Творчество мен үшін мәдениет. Бұл жатқанда мәдениеттілік, және адамгершілік, және тәрбие. Сахнада өз үйіңдей сезіну керек деп ойлаймын. Еркіндік. Сен ол жерге шыққан кезде сен байқау деп шықпай, өзімнің жеке концертім деп шығу керек деп ойлаймын. Жеке менің шығармашылық кешім деп ойлау керек деп ойлаймын. Мен Талғаттың Central Ages Get Talent жобасындағы өнерін тамашаладым. Талғат өте жақсы. Әрине, Джеймс Браунды айту үлкен жүректі, батылдықты қажет ететін дүние. Сенің қолыңнан келді ғой деп ойлаймын. Әділқазылар өзінің оң бағасын беріп жатса құлағып, бірақ сен осы өнеріңмен, осы сахнаға шығуыңмен көпшіліктің көңілінде біраз ұзақ уақытқа дейін қалатын шығарсың деп ойлаймын. Тілектеспін, тек алға, шығармашылық ізденістер. Алғар, шабыт, әрине ең басты денсаулық. Алға Талғат, біз саған сенеміз. Менің өмірімде алғаш рет өзім іздеп тапқан кумирім Қазақстандағы. Өмірімде единственный мысалы мен барып, үйін іздеп, үйіне дейін барып, алдынан шыққан алдам. Өйткені адамгершілігі, мен бұл кісіні қатты құрметтеймін. Қазір өте қуаныштым, мен бұл видеосын көріп, ағамды өте қуанып қалдым. Талгата с детства готовили к сцене и, судя по трем «да» от жюри, подготовили на все 100%. Но сейчас конкуренция существенно ожесточается. Надеюсь, его это не пугает. Where no eyes still smile from her cheeks, and that line, well, been loving you to 70. And baby, my heart still flies higher than 23. And I'm thinking about. And the member of face, and the crowds don't remember my name. When my hands don't flame the James same way, I know your one still a mercy save. Cause honey, your song could never go. And I'm thinking about
Керемет орындадыңыз. Әділғазылар алқасының жүрегінде жаулаған сияқтысыз. Есть такое понятие, вот как на пластинке, да? Чувствуется материал, он же фирмадж. Видно, по нему уже видно. Этого у наших ребят этого не отнять. Он уже все сказал со сцены. Молодец. Никакого фальши, все отлично. Абсолютный слух. Это говорит о многом. Рахмет. Даушин да керемет. Рахмет. Серик. Талгат, очень важная ремарка. Я считаю, особенно из уст Нурлана Абдуллина, он человек старой школы, old school, что называется, и из его услышать фирмач, это, черт побери, дорогого стоит. Ты, что называется, повышаешь ставки, уверенно идешь вперед, опять подкупает твоя любовь к тому, что ты делаешь, твоя расслабленность на сцене в самом лучшем смысле этого слова. Ты такой, понимаешь, на вайбе, и это очень круто, это чувствуется, это действительно опыт. Очень надеюсь, что наши болельщики из всех пяти стран по достоинству сегодня оценят твое выступление. Спасибо, Андрюш. Титора. Он уверен в себе, и он понимает, насколько хватит его силы и насколько он сможет взлететь высоко. Голос говорит за тебя все. Удачи! Рахмет большое, Назгай.